21 сәуір күні дүниежүзілік кітап және авторлық құқық күніне орай Жәңгіров атындағы саябақта кітап шоу 2023 фестивалі ұйымдастырылды. Оған қала әкімі, кітапхана оқырмандары, мектеп оқушылары, бүлдіршіндер және кітапхана мамандары қатысты. Ақсай қаласының әкімі Арсен Баяндықов сөз сөйлеп, фестиваль шымылдығын ашып, үздік оқырмандарды марапаттады. Дүниежүзілік кітап күніне арналған зияткерлік авторлық күні қарсаңында кітап шоу фестивалі өтуде. Баршамызды осы керемет шараға қош келеміз. Мына өшеде отырған, алда отырған үлкендер біледі. Кеңес одағы кезінде ең оқитын оқырманы көп ел болып танылған біз. Қазіргі таңда осы дәстүрді жалғастырып, әрбір ауылда кітапханасы бар. Барлық ауданда орталықтан кітапхана жүйесі қалыптасқан. Өкінішке орай, қазір смартфон дейміз, телефон дамыған кезде жастарымыз, балдарымыз өкінішке орай кітапты көп оқымайды. Осындай шара арқылы кітап оқып, кітапқа деген оқуға талпынысы болып, жан-жақты дамыған тұлға болып, дамуына көзқарасы кең азамат болып, қалыптасуға осындай шаралар өзінің септігін тигізеді. Бұл шараны ұйымдастырудағы мақсат 2023 жыл түркі өркениетінің даму жылы деп жариялануына орай тамыры терең түркі өркениетін жаңғырту жолында түбі бір түркі халықтарының өткен тарихы, тілі, әдебиеті мен мәдениетін насихаттау, оқитын ұлт жобасы шеңберінде халықтың кітап оқу белсенділігін арттыру. Бүгінгі фестивальдің басты мақсаты Алматы қаласында Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасының бастамасымен түркі өркениетінің дамуы 2023 жылына орай өткізіліп отыр. Жалпы бүгінгі кітапхана жалғыз ғана кітапхана мен кітапханашылардың мерекесі емес, ол жалпы оқырман қауымның мерекесі. Бүгінгі шара барысында жырсүйер қауымның көңілінен шығатын өлеңдер, әндер орындалып, жалпы жұртшылыққа кітап қорындағы әдебиеттер кеңінен таныстырылатын болады. Шара барысында әдеби қойылымдар көрсетіліп, библиокомпозиция ұсынылды. Сондай ақ мен жастарға сенемін жас ақындар трибунасы өтті. Фестивальға біз деген арнайы бір өзіміз ойлап тапқан қалай айтсам болады, қойылым алып келген болатынбыз. Бұл қойылымда біз осы Азия елдерінің ең ұлы адамдарын сомдап шықтық. Мен бұл қойылымда Қожа Ахмет Ясауи болдым. Қасында тұрған Абай Құнанбайұлы, оң жақ жанымда тұрған Әл-Фараби. Өзім кітапты бірінші, екінші класстан бастап оқып келе жатырмын. Қазір 10-шы сынып оқимын. Кітап оқыған қатты ұнайды. Кітаптан сен өзің ойыңды, санаңды үлкейтесің. Сонымен қатар өзіне пайдалы көптеген ақпараттар ала аласың. Іс-шарада үздік оқырман 2023 алғыс хатымен 4 оқырман марапатталып, арнайы сыйлықтар табысталды. Фестиваль соңында кітап мерекесіне орай аудан кітапханашылары ұйымдастырған «Бәрі кітаптан басталады» флешмобы қойылды. Анаргүл Көшербаева, Азамат Бабагөжев, Қарашығанақ телеарнасы.